TMTV。Сәлем, сәлем, Татмыстыбы телеканалын яратып қараушы тамашашылар. Бүгінгі шоу біз тапшыруын мен Онсу алып барам, хамином сізге жеткіресі хабарларым шоқтый. Бұл шығарылышта TMTV премиялерін тапшыру тантанасына бағышланған мәтбуғат конференциясынан қызықлы мезгілілерге тоқталырбыз. Еш үзеншәлікілі жүрші хакимнің тәуге концертінен қызықлы репортаж қарарбыз. Жеткіресі мәғлімет көп, шулай болғаш, башлайбыз. Бар татар эстрадасы зур түземсізлік хам қызықсыну білен күткен TMTV премиялерін топшыру тантанасына да сынаулығына күннер қолып бара. 23 март күні ұзашақ бұ грандиоз шоу бізні нәрселер білен шоққаттар айшақ. Номинантлар ретінде кімдер бар? Бұ сырауларға жауап TMTV премиясына бағышланған мәтбуғат конференциясында табылды. TMTV премиясы бұл 4-ші тапқыр ұздырылашақ. Ұйыштырушылар фикірінше, елдағыша ұл тамашашыларыны грандиоз шоу білен тон қалдырашақ. Тантана үстінде профессионал команда ішілі. Бұл хәм башқа фактлар тұрында Барс Медиа Татар Медиа группасы башқарма директоры Дине Гараевы сөйледі. Хәм ұл 1-ші шыратта TMTV премиясының башқа проектлардан нәрсе білен айрылып тұруына басым ясады. Татмыстыбы каналының TMTV премиясы Татар жыры фестивалі білен айрылының түп сәбәбі ол әлбәтте яшьләрнең күбірек болуы һәм яшьләргә яңа стартап бирүе һәм әлбәттә 45 номинация Татар жырында біз 25-кә хәтлек номинациялар ясыйбыз, ә монда 45 һәм әлбәттә моның күбірек шоу булу, күбірек яшьләргә төп максат яшьләргә Татар жырын үстерергә һәм Татар жырларын тыңлап яңа исемнәр ашу менә иң төп сәбәбе шунда. Татмыстыбә телеканалының баш мөхәррире һәм тантананың режиссеры Алмаз Гыйльметдинов премия нинди девиз астында узачагын, нинди рекордлар куелачагы турында җиткерде. Һәм әлбәттә күп тамашачыларыбызны кызыксындырган туры эфир хакында да әйтеп узды. Шушы премияны эшли башлаганда безнең бер ниндидер бер исем астында эшләмик дип уйладык. Ул инде безнең 4-нче тапкыр узады идек, менә 4-нче сезон. Һәм эшли башлагач тен без шундый фикергә килдек, бу премия быел безнең рекордлар сезоны, чөнки менә Дина Маратовна әйтеп китте, менә безнең 45 номинация, 55 җырчы, 10 дуэт, дуслар, һәм инде 48 номер, һәм 65-ше, һәм 6 сәгатьлек шоу була. Шуңа күрә безне түземсезлек белән бөтенебездә көтәбез. Режиссер буларак та әйтеп үтәсем килә, һәр бер җырга аерым без тукталып, һәр бер җырны ничектер кызыклы итеп эшлибез. Инде без үзем генә түгел, шулай ук минем әле ярдәмче дә бар, Азиза. Шулай ук безнең ширкәттә эшли, ул инде биюләр буенча миңа булыша. Һәм инде без менә шулай итеп матур номерлар эшләргә тырышашак, без инде күп кенә номерлар инде әзер, һәм барысында сез 23 март көнне пирамида мәдәни ачу күңел ачу үзәгендә күрерсез кичке 5-тә. Һәм тагын кызыл келәм турында да әйтеп китергә кирәк, иптәшләр, кызыл келәм шулай ук булачак, ләкин бу елда ул башка еллардан аермалы буларак пирамиданың ішінде булачак. Бу нәрсә белән бәйле, чөнки без март аенда уздырырга уйладык шушы безнең быелгы премияны. Артистлар инде әлбәттә рәхәтләнеп үзләренең матур киемнәрен рәхәтләнеп күрсәтсеннәр дип, чөнки март аенда салкын була, алар курткалар белән капларга туры киләчәк аларга. Ә болай эштә рәхәтләнеп үзләренең матур кыйбатлы киемнәрен сезгә күрсәтәчәкләре. Һәм инде әлбәттә тамашачылар да килә алалар, сәгать 3-тә башланырга тиеш кызыл келәм. Һәм инде рәхәтләнеп кереп карый алалар, кем нинди киемнән кем белән чыга, шулай бит ул шулай ук бик мөһим әйбер. Һәм тагын бер әйбер онытып калам бугай.
Хәм иң мөһиме әйберләрнең берсе без инде әлбәттә традиция буенча татар җыры булсынмы ул ТМТ премиясе булсынмы шушы зур чараларны без туры эфирда күрсәтәбез. Хәм инде быел да туры эфир булачак, шуңа күрә башта инде әлбәттә билетлар алырга тырышыгыз. Аннан соң инде билетлар калмаган булса, телевизордан да карый аларсыз. Әлеге тантананы алып баручыларның берсе Татарстанның атказанган артисты Гүлнә Сафарова исә тамашачыларны тагын нинди сюрпризлар көткәне, сценарийны кем язуы, тантананы кемнәр алып баруы турында тулырак сөйләде. Иң мөһиме монда сез аңлагансыздыр, менә бу җырчыларны саныйбыз 55 дип, 6 сәгать бара дибез, әйме, шоу ясыйбыз дибез. Бу чынлап та, әгәр дә без уйлап карасак, Татарстан Республикасы күләмендә шулай зурлап үткәрелә торган тамаша. Һәм без бу бәйрәмне, бу концертны чынлап та тамаша дип атый алабыз, чөнки без әлеге форматта инде экспериментлардан курыкмыйбыз. Без тигесен эшләп карыйбыз, монсын эшләп карыйбыз, ниндидер яңалык кертергә тырышабыз. Һәм чынлап та иманым Камил, сез әлеге премияда да яңалык күрәчәксез, гади генә концерт түгел. Алып баручылар ягыннан да төрлеләндерергә тырышабыз. Бу юлы кемнәр алып барачак? Мин диде, әйме? Мин монда. Минем белән, ну, без парлаштырып әйтмим мин. Менә барысын бергә әйтәм, кем белән кем парлашыр, үзегез күрерсез. Мин, Айва Садыров, Рамиль Шарапов, утырау шуңа күрә матур кәчтемнәрен киеп килде бүген. Рамиль Шарафиев, Иркә һәм Айрат Ильясов. Менә безнең алып баручылар составы, ничек алышынып чыгырбыз, ничек алып барабыз, ничек паралашырбыз, сез аны үзегез күреп бетерерсез. Сценарий авторы, ну, уйлап карыйсызмы, уйлап карасагыз, 55 җырчы, 55 җырчыны тәкъдим итәргә кирәк, ниндидер юмор да булырга тиеш, анда җиңел һәм кызыклы булырга тиеш. Авторы Рамиль Шарафиев дип автор безнең, ну, аның ярдәмчеләре дә бар, идея бирүчеләр. Ничектер бу сценарийны кызыклы моментлар кертеп җибәрүчеләр. Тагын бер мөһим моментка тукталып үтик әле. Без теге шоу дип кенә, бию, җыр дип кенә кумыйбыз. Без монда инде мәгънә дә салырга тырышабыз. Күп кенә премияләрдә беләсез, авторлар, музыкантлар, композиторлар, татар эстрадасына зур өлешләрен керткән шәхесләр ничектер арткырак планда кала. Шулай бит, мен шыга, шыга, җырчы җырлый, бөтен овацияләрне ала һәм кереп китә. Ә без монда шушы җиңүчеләрне тәбрикләргә диеп, нәкъ менә бу эстраданың тылын чыгарырга телибез. Ул композиторлар, ул шагыйрьләр, ул инде шушы эстрадага үз өлешләрен керткән кешеләр. Әйе, алар сәхнәдә күренмиләр, ләкин алар эстрада өчен, татар сәнгате өчен бик зур эшләр майтаралар һәм үзләренең өлешләрен кертәләр. Шуңа күрә аларны да менә шушы үзебезнең премияда күрсәтәсебез килә, аларны да халыкка танытасыбыз килә. Без бит бер зур бердәм булырга телибез. Байбулат матбугат конференциясенә килгән номинантлар Вадим Захаров, Алсу Абельханова, ТМТВ премиясен алып баручы Рамиль Шараповлар белән дә аралашкан. Алар премиягә әзерме? Хәзер белербез. Иң авыр биргән сорау ниндирәк иде? Минем дөресен генә әйткәндә, мондый масштаблы конференцияләрдә катнашкан юк. Теге журналистлар белән күзгә-күз очрашып кына сөйләшкән бар, ә булай теге шулай зур аудиторияга чыгып алай катнашкан юк. Кызыл келәмнән узганыгыз бармы сезнең? Әлбәттә, Аллага шөкер. Кемнәр белән узган идегез? Менә шушы премиядә шулай ук берничә мәртәбә узган бар, Гел Артур Марат төркеме белән. Ә менә кем белән узар идегез алайса быел, мәсәлән? Белмим, ул турда уйлаган юк әле. Менә мәсәлән, Вадим Захаров белән узар идегезме? Әлбәттә, нишләп юк. Сер итеп кенә әйтәле, кем белән узар идең? Минем дөресен генә әйткәндә, чыгып җырлыйсың гына килә, алай келәмнәрдән узып йөрисе килмәй. Без ни генә, гади ишә генә, әйме? Теге урысча әйтмешли, красоваться итеп, дигән итеп, алай йөрисе килмәй. Менә чакырып чыгардылар, җырладым, тамашачы яратып кул чапты, кереп китте. Бу ТМТВ премиясе фестиваль дип әйтик, нәрсәсе белән күбрәк ошый, монданың кадәр мәсәлән кысалар куелмый. Шулай ук импровизация үзенә чыкканы, юморыңны кулланып була, бик оригиналь режиссура, һәм инде бүтән проектлардан, минем өчен теге иң зур проект, дәрәҗәле проект ул беренчедән татар җыры иде. Хәзер менә мин шушы проектка кагылышлы нәрсә әйтәсе килә. Бер дә ким түгел, һәм алар икесе ике төрле, һәм икесе дә бик дәрәҗәле, һәм сыйфатлы.
бик зур уңыш белән алга бара. Рамил әйтәләсе менә бу TV премиясын тапшыру тантанасын алып барасың, ләкин бүген әле әйттеләр, син әлеге тамашаның сценарий авторы. Ничек авыр булдымы язырга, әле әзерме ул, кемнәр белән язасың? Алып барудан тыш, иң ауыры аның әлбәттә сценарий язу. Ә инде син үзең алып барышсың концертна сценарий белән тәэмин итеп тору, ул тагы да авырактыр. Сценарий инде язылып бетте дисәк тә ялгыш булмас, ләкин әле бар берничә үзгәреш кертәсе җирләр, чөнки сценарийдан бит әле мин язып бергәннән соң, аны әле кар яшәк кешеләр, шулай бит тикшерүчеләр бар, бар редакторлар, бар минем шулай ук ярдәмчем, безнең татар радиосы коллективында эшләгән Фәнер Фатыйхов дигән егетне син бик яхшы беләсең, аның белән мин шулай ук киңәшләшәм, чөнки синең материалыңны бары бер кеше җепләп барса, нокталар куеп барса, җиңелрәк языла. Һәм әлеге сценарий язу вакыты да ничектер кечерәе. Матбугат конференциясе интерактив белән дәвам итте. Журналистлар һәм артистлар ике төркемгә бүленеп, җырлау китапшыруы форматында көч сынашты. Бәйгенең иң кызыклы мизгелләрен сезгә дә тәкъдим итәбез. Язабыз. 2-3 язабыз. Әнвәр Нургалиев. Пышаклама, яратыша. Дөрес, алмашыйлар. Дөрес булмаса, ике бал. Нәгәр бу ел бер бал белән башы күргәбез. Ихтибарны тыңлагыз, димәк. Күргәнегезчә, TMTV премиясе сезнең өчен тикә шоу әзерли. 23 март көнне сез бу тантананы үз күзләрегез белән күрергә тиеш. Килегез, көтәбез. Ә хәзер татар эстрадасына яңалык истәгән, үз юлын тапкан яшь тикә башкаручы Хәкимнең тәүге концертыннан репортаж карап китик. Байбулат сезнең өчен кызыклы мизгелләрне туплап, күп кенә сорауларга җавап тапкан. Жершинның продюсеры Гүзәлия, иҗатташ дусты Айгөл Рәхимова һәм тамашачыларның фикерләрен дә ишетербез. Бергәләп карыйбыз. Сәлем дуслар, соңгы арада эстрадабыз танылып килә торган сәләтле җырчыларга бик байый башлады. Шундыйларның берсе күп кенә кызлар күңелен яулап алган. Сәхнәдә үз урынын тапкан Хәким. Әлеге актив егетнең бүген беренче сольный концерты шул уңайдан шоу-биз командасы менә әлеге клубка килергә булды. Шәп үзенчәлекле, энергетикасы ташып торган кишәне карыйсыгыз килсә, бездән айрылмагыз. Әйдә китсәк. Менә инде дуслар, бүгенге кишәнең төп кешесе белән без хәзер аралашырга булдык. Хәким, сәлам, ничек кәйфләр? Әйбәт, Аллага шөкер. Шәп. Әзерлек әрешек, бераз қаушатамы? Бераз бар, бераз бар. Бу концертны ұйыштыру кімнің идеясы еді мұна? Нешін мұна нақта клуб форматында? Идея ол менің продюсерімні Гүзәлия. Хәким әйтәлі, сенің мұна бірінші сәхнәгә бірінші адымың қашан болды? Әлмәттә яшәгән вақытта мен концертларда қатнашайдым 20 яшімді 20. Хәзер ничә яшьтер булмаса? Хәзер 27. 7 ел элек булган, ийме? Әйе. Менә ул вакытларда шушындый дәрәҗәгә күтәрелермен дип уйлаган идеңме? Юк, юк. Уйлар, шундый уйлар юк иде. Менә ул вакытта ниндирәк хыялларың иде? Җырчы булыргамы, ләки Гүзәлия шикелле продюсер булыргамы, берәр композитор булыргамы? Киләчәктә инде зур профессионал музыкант булырга уйлар. Ә Хәким, менә синең ялгыз аққы җыры, бул гына кебек хитларыңда, синең интеге һәм башка җырларыңда, синең интеге идәнгә хәтле бүгеле, шулай итеп үзенең пластичностьын күрсәтеп, бик яхшы итеп бийсең, бу био элементларын бер кеше өйрәттеме, үзең өйрәндеңме? Юк, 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 үземнеке. Күңел кушты шулай бергә. Бер кеше әйткән бармы соң менә Хәким булай рәхсәлкен, тегеләй рәхсәлкен дип? Юк, юк.
Көңілің жіктілі шылай бейсің деймі. Әміне, елғыз ақыш клипінді қорадық, әні біздің тамашашыларымызда қорағанды деп шанабыз. Бұл клип кімнің идеясы? Шылай Гүзәлені кім? Екенде біргілі бұладығыз ма? Йо, бұл менікі. Менікі, әйе. Семейтер мені қазір татар эстрадасына өзін шәреклі стил болдырған егет шылай бет. Бірәр нешік тігі олға табам Рәсей шоу-бизнесіна кіріп кетерге есебің жоқ ма? Әйе, андай ойлар бар. Бары. Бұл қатта қиял ғана түгіл, ой, ең ме? Әйе. Яқшы. Мінәм, қазір енді башқа шыра қысырауға көшесім келе. Гүзәлия, Гүзәлия сені ұрышқаны бар ма? Болды, әйе. Ол, Гүзәлия ол тәліпшен кіші, ол дисциплина. Шынды ол. Не ешін ұрышты, сір болмаса? Болды енді... Барысында айтып өтірі болмай ма? Әйе. Хаким айтәлі, сен өзіңні түгі елдіз үйтіп қисетесің ма? Елдізлар көкте, мен музыкант. Әсен бәлкі жердегі елдіздір? Йок, мен елдіз түгіл. Әмәді әлекен, сенің фанаткаларың, сенің фанатларың шолай деп ойлайлар, сен елдіз деп. Қатты мұна мен өзімді сен елдіз деп ойлайым, мұна қолыңы қысып қарасам бұла ма, елдіз. Енді мұна әйтәлі, бүгінгі концертта нендерек өзін шәліклер бұла? Менің ижатым ол ұжы енді өзін шәліклі. Мұның білән бүтін тамашашылар да келешірдір мен қалса. Сұңғарада бітсен бізіні яңа жырың білән түсіндірдің, емі бұлғына деп атала. Бұл жырының авторлары кім? Кім язу берді, кім тәғдем етті? Авторлары менің продюсерімнің күйі Гүзәлінің, әмінді аранжировка Артур Жемәлейдінов. Менің сауын продюсері. Яқшы, әміне, сен өзіңнің оңышыңда ең түп үліші кім деп ойлайсың өзіңнің оңышыңда? Ең түп үліші ол менің продюсерім Гүзәлия, хәм бик талантлы композитор, ол менің көп жырларымның авторы. Хәмінде менің сауын продюсерім Артур Жемәлединов үліші. Хәмінде өзіңнің де өлішің бек зұрдыр, ема? Шолай өлейм де. Әлбәт, аңызы шолай. Мен әйінде бүгінгі концерттіңа келген тамашашыларға не дейерсің? Рахмет бек зұр, сізге. Қысқалықта ұсталық, Хәкімнің девизі бүгінгі концертта жаңа көрі ұзаққа сұзмейбіз, кеттік алға таба. Кеттік. Достар, кіші болмағанда мейманда біразғына фейсер, охранник ролін башқарам жаңа көрі, мен абек жетдей болырға керек. Гүзәлия, мына мен қалса, ема сен Хәкімнен де көбірек дұлқыланасың, шолай ма? Әлбетте, мен бетінде жауаплы бұл шара үшін. Әміне Хәкімнен сұраған ек, ол айтты Гүзәлия жауап берір дейді. Не үшін мұна нақты клуб стилін әшілерге болдығыз бұл концертіні? Мен ғымымен яратам клуб стиліндегі шығышларына. Хәкімге мен қашы сол келешеді. Әмін айтыңыз әлі, сізге көптәннен шынды сұрауын бар еді емі. Сіз бетінде өзіңіз ғына бек матұрдығы, ауыл келерін мі, башқа жырларын мі, бек матұрғына өзіңіз жырлап бердіңіз. Міне бұл малай қоян барлыққа келді тұрмышығызды әлі, нешік барлыққа келді? Ол малайыны мені көктен ташыладылар, деп айтсам дәрі. Құдай бөләге? Әйе, мен әні интернет шілттерінен өзім тауып алдым. Әміне, алға таба Хәкімнің бетін өз стилі бар, еме? Алға таба бәлкені бір әнішік баянға жырлатырға есеп ек ма? Бәлкі аңа келешір? Йоқ, аңды планар ек бұдыңдай. Бәлкі тігі тамашашыға бір әрінде тігі интрига берер үшін ек ма алай? Балалайк мұнан мұсағына. Балалайк. Алайса күтәшек біз достар. Хәким біт, енді біздің үйләнмәген еш егі деймі? Үйләнем дейінен құрықмайсыз мұ? Бәлкі ол үйләніп түгі бір әрінде аңа ұсал қатын ләгірді сізден алып кеттір аны? Әліге бүгінгі күнде үйләнем дегені ең. Мұна үйләнем дегеш күне енді мен аңларымын. Ауыр болыр мұ, мен анишік болыр? Ұсал қатын болыр мұ? Бәлкі әйбет. Бәлкі өзіңізді тауап берірсіз әлі ме? Білмейм, дейді алмайм. Мені сір етіп күн айтыңыз әлі, Хәкімні күнләгеніңіз бар ма бірақ күшіге, күнләшкеніңіз? Йоқ.
Алайса біздің тамашашыларымыз дұрыс ойламай екен деген фикерге келеміз. Яра гүзәлі, рахмет бек зор. Мына бүгін болашы концертта оңышылар жылай бит. Оға табайындан соң тағын аралашып алар бізге ме? Достар, бүгінгі байрамда түрлі жырлар қушып, халықны бейтуші MC Радиф те біздің әлімінде. Радиф, неші қалдар? Аллаға шүкір, әйбәт күн. Мен айтайлы, біздің бит енді Қазанда бик көп MC-лар емі, бик сәләтлі MC-лар да бар. Не үшін сені алғандар мекен? Білмем, бәлкім мен татарша сөйлескенгедір. Сен сөйлескешекмін ғой? Бәлкім, но мен бүгін сөйлешмеймін, мен бүгін ойнап қана тұрашақмын. Әйбәт сыйфатлы музыка үшін мен жауаплы бүгін. Мен айтайлы, біздің тамашашылардан келген сұраулар бар мында емі? Дұрыс сөреге бір сұрау, әр шәршәмбі Пушкин орамы... Әр шәршәмбі Пушкин орамында бір бинада өтәтірген дискәтүкте емі қызлар, жол дискәтүке өріші қызлар қызықсына, Радифтің ерген қызы бар мекен? Әлеге уақытында, но ерген қыз деп тегі өбет терентін мәғне. Ерген қызлар бәлкім болырға мүмкін, үйләнірдей бүгінгі күн қыз бәлкім бардыр, бәлкім жоқтыр, білмеймін айтам. Әліге өзің де білмейсің еме? Білмеймін, ол тез ғана ол бет базардан көлмек сатып алу түгіл, аңа жидди қорға керек. Соның үшін міне жидди қорға 28 толды енді. Гүзәлия Хаким, біз қазір сіздің білен бик қызықлы ойын ойнап аламыз. Гүзәлия Хаким ярышы деп атала. Сіз әзір ме? Хаким? Әзір. Алайса, мына қарағыз, мен өзімнің башымда 0-дан алып 5-ке қатлы бір сан ойлап қойдым. Сіз ойлап қарағыз әлі, мен дерек сан мекен ол, емі? Айта Гүзәлия, мына сізден башлаймыз, 0-дан алып 5-ке қатлы. 3. Йоқ, 3 түгіл. Хаким? 1. Әлбәтте 1, мына енді тегі ойлауы ауыр түгіл еді, Хаким. 1-5-ті, әліге бірінші турда сен 1-0 сәуілін жеңіп барасың. Әзір біздің екінші тур, екінші турда мен сізге бір сөз айтайшақмын, шол сөзінің кересін айтыра керек болашақ. Мәселен, тегі рус сөзінде код деген сөз бар, келесі нешік бола? Ток бола. Қазір енді біз Хакимнен башлаймыз, еме? Хаким, сен амындырақ сөз су. Ус. Гүзәлия, қанағатлендірілмеген. Әйдәмей. 2-0, Хаким жеңіп бара, жеңіп бара. Бір енді үшінші турға келіп жеттік. Үшінші турда біздің емес жеңуші болып, менің қолыма бірінші тапқыр соғушы бола. Һәм енді ол да болса Хаким, Хаким құтлыйбыз. Рахмет, бек зор. 3-0 сәуелен жеңдің, ләкен шулай да, Гүзәлия, сізге бар бөлек. Білесіз мен енді? Білмеймін, білмеймін. Әлбәтте бар. Шушы сахнадан Хаким мақсус сіздің үшін батыр жырын башқарашақ. Рахмет. Сіз жазған жырын. Рахмет, зур. Оңышлар тілеймін сізге. Тағы бір қат рахмет сізге. Достар, менің қызметташым Рамиль Шарафиев бүгінгі концертінің алып барушысы шылай бет. Рамиль, айтады, бүгінгі байрамда нендерек қызық әйберлер болам екен? Қызық әйбер енді ол біздің Хаким. Түп хедлайнер деп атыпыз біз аны. Үстеме қонақлар, диджей біздің форматы ғымын екенші. Мені концерт деп атырға да әрләнішік. Бұлыра керек мұнда, тұйырға керек. Ең мұхимы шәп энергетика мұнсы енді ең зұр, ең түп біләге ме? Біздің көбі кешілер болғанда неше кейді мұнда энергетик болмасын. Әмір айтайлы, сенің Хаким білән танышуың неше керек болды? Қашанырақ болды? Бұл 2018 жылда үшірақлыра ұшта бір концертта таныштық, шынан соң үншіктер дұслашып кеттік, қам әр бір шығарған проекті, әр бір болған концертінде мені шақыра, менені шақырам шылайды. Бұрамда біз дискотекаларда шылайған барғаным бұлан. Мен тандым, яқшы келіп шыға. Әмінен сен концертлар дейсің, әмі көмкіне жершілар білен концертта ерейсің, шол жершілар білен еріп, өзіңнің де жырларға тілек қоямын ма? Әліге бой бір жоқ, ләкен енді мен қай бір мәжілістерде жырларға да мүмкінмін. Керек деп таппаймын. Алып бару болай екен, тағын нәрсәдір ішлерге, нәрсеге керек ол менің. Әмінен қарам, әгер де Хаким үйленем десе, сен аның тойына қонақ болып келесің ме, яки алып барушы боларақ ма? Мені Хакимнің өзінен сұрар ке? Хаким әгер де айтса, міне, брат, қонақ болып келсең де бола, алып барушы болып келсең, мен саған үшірәте көбірек төлеймін, міне, қазір ойла енді. Үшірәте көбірек төлеймін десе, мен қонақ болып келем, әлбетте. Міне, міне, шын достық, шын достық. Міне, Рамиль бетінде, сен бетінде Татар радиосында тапшырулар продюсері, шулай бетінде. Мендер дәрежеде хужам десем де бола. Әйтәлі, міне, алға таба, сіздің радиода шитырған бай болады бар ма әйтәлі? Аны түгі вазифасы білен көтерулер күтмей ма алға таба? Мен аны ішіткенім бар, Тайм ТВ каналында іштей башлаған, кім біле бәлкем әлігі таймтлар білен давам етсе, аның радиода да шушы қызметтегі бір басқышқа көтерілуі ирақта төгілдір деп. Мұның үстінде іштерге керек, емі алайса? Оңышылар Рамиль Шарафиев һәм бай болады. Әлбәтте. Мен енді мені де үйреттілер мұнда. Бұл әйберлер білен ішлерге Радиф неше керек бойды көрсет. Ең мүхімі қолың керекті жерден өсірге тиіш. Һәм енді сенің құлағың музыканы іштірге тиіш. Егер де мына шы екі шоу біз. Мен мына шы егер де сенің яздырылған сет бар екен, сен ойнаған ез яссың айда. Мә.
нәрседер бұрғалайсың, қай вақытны башын көтеріп, ритм тұтасың. Аға. Анда музыка ек. Бұстар, концерт башыларға 5 күн минут қалып бара. Хаким бік нық дұлқынлана, мұна қатты көресі мұн жиркелер, жиркелерін ішік қалтырай. Хаким, қорқасың ма? Йоқ, қорықмайым. Біраз ғана дұлқынлану бар, айма? Әзгіне, әзгіне. Жырлардағыша 5 минут, хаминде әліге күтіп алынған мега шәп кеше башыланаша Хакимге оңышылар. Рахмет, бек зор. Әбіз кеттік остан қарайбыз, еме? Все, еме. Хаким! Сәлем демедім бит әлі. Мен ешетмеймін дәрдіңіздер. Сымбіл, сәлем, неші қалдар? Айда құшақлашамыз. Айда, айда. Айда әлі, нешеп сен башта бек ұзақ қына отырып тұрдың, анарсың бастың? Мен башта бейерге әзірленіп отырып тұрдым, да мен қазір бейерге шығырға тұрдым. Қазір енді күш тұпладың, әймем. Айда бейіп көрсет әлі мұна шында қайсы. Неші керек бейісің мекен? Айда. Давайте повторять за родителями, ты показывай. А будет без макарена? А я? Еще алло. Бельми, минь на меня? Это для мим. Нормально. Я рынь, молодец. И сен мы сис? Сис нарисы ваши сис? Апельсин. Бу бейрамга бирга келдегіз мы, жырларға келдегіз мы, тыңларға келдегіз мы, қорарға келдегіз мы? Бетін үсінде ешлерге келдік. Ең түбі? Бирге. Бирге. Хакимді тыңларға түгіл мүні? Тыңларға тоже. А хакимді тыңларғам бейірге ме? Одновременно. Бір сігін айтырға керек. Яра, хакимді тыңларғам. Бейсігіз келмей мәне? А? Бейсігіз келмей мәне? Яра, ел айтығыз, құмаша айтмей біз. Дұстар, шоу біз командасы жылай оқы, елғызларға барда табырға тұрыша. Міне мұнда. Исән мі сіз? Исән мі сіз? Сіз неше әп өзігіз ғана мұң сұланып отырасыз? Мен қонаққа келгелдім. Қызлар мені алып келділер мен мұнда. Қызларыңыз қоясың? Қыздар, концерт қызғаннан қыза бара, тамашашылар білен оралашып алық. Қыздар, сәлем! Сәлем! Неші қалерігіз? Әйбет, шәп. Неші әп бейімейсіз? Хакимді күтеміз. Айдағыз бір кәлешіп сілікіні баламыз қазір. Міне, оны әшулай. Біз залыны қыздырабыз, дұслар! Біз концерт қараға келдігіз мі? Әйе. Айдағыз біраз бейіп алығыз. Ек, сұмынан. Елі сіз басқан келеш кәне бейісіз оны шылайғына. Қай бұны, мені де үйреттігіз әлі. Айдағыз бір кәлем. Қыздар, тотар халқында бек матур айтым бар. Әрсізленірге керек деген шоу күрі. Мен де қазір әрсізленіп, қыздар түгәрегіне кіріп қарым. Айдағыз біздің білен бір кәлешіп. Қыздар, айдағыз бір кәлеп. Мұна жылай күшілірек. Айдағыз, тауыш шығарып көрсетіңіз әлі. Шәп. Келегіз мұнда? Хакимді ұратасыз ма? Конечно. Ана үшін күнә келдіңіз ма? Конечно. Әгүзәлі әні? Әлбәтті. Әмені? Нұта! Еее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 
бөлек тап келдім. Бөлек тап кемге? Меңа бересің ме? Йок. Кемге? Әлбәттә Хакимге. Ә нинди бөлек екенін айтасың ма? Нинди бөлек екенін айтасың ма? Әлбәттә юк. Ә құлаққа қара. Айтты мен айтты. Ул Лилия Хайроллина. Достар, бүгінгі концерт тамаша, қызғаннан қыза бара. Һәм инде біздің янымызда шебер жырчы Айгүл Рахимова. Айгүл, сәлем. Сәлем. Ничек кайфларың? Әйбәт синеке. Менеке дә әйбәт, Аллаға шүкір. Әмірі қарайлы, бүгінгі тамашадан инде жырыңыз жырлы ешақсың? Күздәрім юлларда деп атала. Бізге аны инде Артур Зымодзинов, Хам, Әгілфия Шакирова ижат етті. Әйтәлім, бүгінгі тамашаға, бүгінгі концертқа Хаким нақты сені шақырған не үшін мекен, бәлкі яратадыр? Юк, шынке біздің ортақ жырымыз бар. Шының үшін күні? Әйе. Ярата десе, мен күнләшкен болыр едім, шыңа көрі. Ортақ жыра келгенде, дуэтқа келгенде, кімнің идеясы еді? Мен енді Гүзәлі білән, Хаким білән, үлімтәге кіріп, оларға тәғдим еттім. Менің
концерты ма язылған жерейді енді бұл. Әміне қарайым, әлі сенің көптен түгілген ауфада өзіңнің сөйлі концертің болып ұзды. Неші ғандам? Тамашашы қабыл өйтті мі? Жылы қабыл өйтті мі? Бұл. Айгіл, әзір сенің білен бір кішкенегіне рубрик өткәрі болабыз. Скороговорки деп атылы. Дізе айткішілер, тотар тілінде. Әгер де, менім жасам, әгер де сенің айта алмасын екен, мұна жүші камераға қарап, мені ауыр болса да, сен айташақсың, сен мені хакимге мәхәбәтін отақшақсың. Алай бет дұрыс болмақ. Нәрсеге? Йо, халықны алдыйсы келмейдеге. Йо, халық біле бетін ол жаса екенлігін. Иптәшлер, біздің арада иптәш болмаған иптәшлер де бар бетен. Иптәшлер, шул иптәш болмаған иптәшлерін иптәшлер, иптәш ит үстінде әшлерге керек иптәшлер. Иптәшлер! Бәтті? Бәтті? Шулғына ма? Нәрсе деп айтты кенде? Айда мен мартон қабатам. Иптәшлер біздің арада. Иптәшлер біздің арада. Иптәш болмаған иптәшлер де бар бит әлі иптәшлер. Иптәшлер болмағанда бар иптәшлер. Шықтым арқылы көпір кетті мұнда. Рахат, шондай. Кім нәрсе тілей шоны сөйле? Айда айгүл, мына бір-екі сөзгін айт енді хакимге. Хаким, мен сіңа бары тек оңышылар ғана тілеймін. Хәм мен сенің ижатыңны бек құрмет етем, хәм тыңлайым. Ә мен сенің ижатыңны құрмет етем, хәм тыңлайым. Кіне құшылып жүрлейміз. Білмеймін бұл. Ялан аяқ. Білмеймін. Нормал, андай сөздер де баранды. Хаким, нешік тамашашы сенің де бірінші шығышыңды ясадың? Нешік сіңа? Әйбәт, шәп, бейк, шәп. Шулай алға таба дәуімді айтайшек, біз көз әттәміз. Кімім што ли? Кім бұш, кім жүрлі? Мұнда хакимді білушілер жоқ ақыры. Лилия, мұна енді жидді етіп сөйлешсек, бұл концертқа, бұл концерт бойынша фикірің нінді? Хакимге нінді тілеклерің бар? Мен бік тілеп келдім шушы концертқа, шынки хакимді бі құрмет едім, оның ижатын, оңылым. Хам енді, жидді бәйдім, бүгін ниндедер өзіншәлікілі атмосфера. Ол тіге ғоди концерт түгіл, нелер яңа формат, яңа сұлыш деп әйтім менді. Мен шоңның яңалықлар яратам, қан үшін көңілімнен оңа оңғышылар тілейм. Біз енді хаким білен ижады дұстарда бұлай тұрмышта да бек оралашырға темаларыбыз көп, бір-бірімізін оңлайбыз, қорашыларыбыз, эстрадыға қората юнәрішлеріміз бір деп әйтәсім келе. Шоңа көрі нешіктер рәхет, қам біз мені бірге болғанда Гүзәлия, шулай оқ мені біз бірге болғанда нешіктер шы қазіргі заман юнәрішінде деп әйтемен шы музыкаға қората нешіктер жеңелірек, қам бір қорашты кішілер болғаш. Бік рәхет мені бүгін бік комфорт хиситам өзімні. Шондай ярата мен шындай шарам. Би-би жырлы-жырлы ма? Әй, әлбәт. Әбәлке алға таба біргәләшіп, көмәкләшіп, хаким білән бірге дуэт яздырысыз. Мені мені бүгін де шондай сұрауыны берділер. Бұлай ғымымен де берелер, язалар дирек қада. Мен бік тіләп яздырыр едім. Әгер де оларының Гүзәлия білән тілекілері болса деп айтасым келе, бік шотланып яздырыр едім. Бойында кішкенегіне намек болды қазір, ма? Әй, солай. Гүзәлия, концерттің ярты үліші бара зал гүрлеміне қарағыз, бүтінісі жүрлей бейі. Нешек сізге, сіз бәқітлі ме? Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Қазірене бар тек сіздің шығышлығына күтіп қалабыз. Күтәбіз. Гүзәлия! Рахмет! Ура! Біз бейі біз! Айтайыз бір кәлі! Сенсіз, сенсіз, сенсіз кәші ами! Атылғына! Шылайды, дұстылар, бүгінгі хаким концертінан әзірленген жиылған репортаж ақырына таба яқынлашты. Әлігі ерші егітке бар тек оңышыларына тілейбіз. Әмінді әлігі тілеклер білән, сіздің білән сау болашабыз. Шоу біз, біз елдізлар тұрында барысында білеміз. Бүгінгі мұна шылар. Барығызға да көңілі үш атналары. Көтерінкі кәйіп тіләп, мен аңсу сізнің білән сау болашам. Пока-пока!